Халық қатысатын бюджет жобасы Қазақстанда осыдан 4 жыл бұрын іске қосылған. Ол қаланы және тұрғын үйлердің аулаларын абаттандыруға бағытталған. Биыл Ақмола облысында халықтық жобаларды жүзеге асыруға 900 миллион теңге бөлініп отыр. Жобаға қатысуға ниет білдірген тұрғындар үшін Көкшетау қаласының әкімдігі таныстыру дәрісін өткізді. Аталған жоба өңірде 3 жыл бұрын бастау алған. Содан бері Көкшетау мен аймақтың өзге де қалаларында аулалар мен қоғамдық орындарды ретке келтіруге байланысты бірнеше өтінім мақұлданды. Халық қатысатын бюджет жобасына кез келген адам өтінім бере алады. Бұл тұста өтінімде көрсетілген ұсыныстардың мақсаттылығына мән беріледі. Олардың жүзеге асырылуын қалалық әкімшілік жанындағы сараптамалық кеңес шешеді. Оның құрамына мемлекеттік аппарат басшылары, сәулетшілер, сондай-ақ белсенді тұрғындар мүше бола алады. Я приводила, да, пример Сункара, когда. Мысал ретінде Сункар шағын ауданының тұрғындарын келтірдім. Олар 8 миллион теңгеге футбол алаңын құнжазып берген. Оның ішінде қоршау, жабын, қақпа, тұрғызуға кететін шығынды ғана есепке алған. Басқа жобаларда ескермеген. Дәл осындай жобаларды жүзеге асыру кезінде тәуекелдерді мейлінше азайтуға және бюджетті бөлген кезде оның дұрыс көрсетілуіне мемлекеттік органдар атсалысады. Жобаның басты ерекшелігі бұл іске халықтың өзі тікелей атсалысады. Олар өз қажеттіліктеріне байланысты ауланы абаттандыра алады. Оған қатысты барлық ұсыныстарды мүлік иелері бірлестігімен қарапайым серіктестіктің жиналыстарында талқыланады. Мұндай аулалық кеңестерде тұрғындар аулаларды қайта абаттандыру, демалатын орындарды орнату мәселелерін қызу талқыға салады. Хотелось бы, чтобы наш двор как-то заметили в акимате. Әрине, ауламызда абаттандыру жұмыстары жүргізілген қалаймыз. Бұл жерде көліктер қаптап тұрады. Жүретін жолда үйілген қоқыс жатады. Жанында газгольдер, кейде қоқыс өртеніп те жатады. Жұрт көлігін қояды. Ол да өртеніп кетуі мүмкін ғой. Сондықтан біз оның орнын басқа жерге ауыстыруды немесе қоршап қоюды сұрадық. Өйткені желді күні бәрі көкке ұшып жатады. Былтыр Көкшетауда жалпы дауыс беру арқылы 3 өтінім мақұлданды. Дауысқа салу кезінде жеңіп шыққан жобалар биыл пайдалануға берілмек. Айта кету керек, аталған бағдарлама бойынша жобаларды жүзеге асыруға тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімінің жылдық бюджетінің 10% бөлінді. Аида Хамитова, Василий Павлиди, Павел Соловьев, Көкше ақпарат.